Жүзімнің жапырағынан жасалатын дәл осылай ыстық тағам долма дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге жүзімнің жапырағы қажет болады. Жүзімнің жапырағының үстіне ыстық суымызды құйып 15 минутқа қойып қоямыз. Және де блендерге жуаны укроптарымызды қызанақты салып, біркелкі масса болғанша блендермен езіп алатын боламыз. Дәл осылай жүзімнің жапырақтарын дайын болғаннан кейін алып суытып алатын боламыз. Енді салмасына фаршты және де күрішімізді блендерден езіп алған жуамызды салып, дәміне қарай тұз, бұрыш, зирамызды салып, біркелкі масса болғанша араластырып аламыз. Жүзімнің жапырақтарын қыстың күні базардан тапсаңыздар болады. Базарда маринадталған, банкіге жабылған дайын жүзімнің жапырақтарын сатады. Мінекей дайын салмамызды осылай жүзімнің жапырақтарына салып, екі жақтарын жабып, фаршымыз шығып кетпес үшін жақсылап қысып қатты орайтын боламыз. Мінекей, және де жүзімнің талдарының осылай алып тастайтын боламыз. Екі жағын мұқият ораңыздар, фарштарыңыз шығып кетпес үшін. Мінекей дайын болған долмаларымызды ыдысымызға біркелкі етіп тізіп салып алатын боламыз. Және де сары майымыздың 150-200 грамм сары майды бетіне дәл осылай қойып қоямыз. Долмамыздың бетіне дейін осылай салқын суымызды құйып, қалған жапырақтарымызды долманың бетіне орап жауып шығатын боламыз. Мінекей біздің долмамыз дайын. Орта отта 45 минут пісіріп алатын боламыз. Дәл осындай сочный, майлы, әдемі және дәмді долмалар дайын болатынды. Ас болсын.